Рамазан ерек, қауіпсіздік керек. Әлемдегі 2 миллиардқа жуық мұсылманның дені оқшаулана, тұмшалана, ораза тұта бастады. Тарихта болмаған жағдай, қайырын бергей. Індет тірлікті шептесе де тілекті шектей алмайды. Ізгі ниет амалдарыңыз қабыл болсын. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғытері. Барша мұсылман үшін қасиетті ораза басталды. Қазақстан халқын ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев құттықтады. Қимылдаған қырасат Астанада 2 апта ішінде жұқпалы аурулар ауруханасы салынды. Санитарлық қауіпсіздік қатаң сақталса, карантин режимі жеңілдетіледі. Үкімет тапсырмасына сәйкес ел аймақтарында сақтық шаралары күшейтілді. Көктемнің күні жылғазық. Облыс аумағында қызылша себу жұмыстары 50%-ға орындалды. Сақтықта қорлық жоқ. Іле, Райымбек, Еңбекші Қазақ аудандарында індетке қарсы кешенді шаралар қолға алынды. Іздегенге сұраған, Талдықорғанда медициналық маска тігетін цех ашылды. Талдықорған бақ қала. Төтенше жағдайға қарамастан облыс орталығын көгалдандыру жұмыстары қауырт жүріп жатыр. Оразаның алғашқы күнінде сауапты іс жасады. Ақсулық Молдияр Нұрбаев жерлестеріне 2 ғамаз азық түлік жеткізіп берді. Рамазан туды. Айлардың султаны, рахым мен мейірім мерзімі. Ислам әлемі 30 күн оразаға кірді. Оқшауланып, тұмшаланып. Коронавирус әлегі. Ораза тұту сабырдың сабыр иманның жартысы. Ал сабырлылық қуаныштың кілті деген пайғамбарымыз Хадис шарифтерінің бірінде. Сабыр түбі саралтын. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевта ел жұртты сабырлыққа шақырып жатыр. Жақсы күндер алдыда. Жаңа аптада жаңа үндеуін жарияламақ отандық телевизия арқылы баспасөз хатшысы Берік Уәли хабарлады. Індет жайылғалы 2 мәрте үндеу жасағаны мәлім. Жаңалығы көп болды. Ендігісінде елеңдей тосып отыр жұрт. Ал әзірге оразамен жазбаша құттықтады. Барша құрметті отандастар, баршаңызды қасиетті Рамазан айының басталуымен шын жүректен құттықтаймын. Бұл бүкіл әлемдегі мұсылман қауымы үшін рухани жаңару мен жаңғыру кезеңі. Рамазан айында әрдайым ырыспен ынтымақ, ізгілікпен мейірім салтанат құрады. 30 күн оразада мұқтаж жандарды қолдап, қайырымдылық көрсету игі дәстүрге айналды. Өкінішке қарай, биылғы Рамазан айы төтенше жағдай кезеңіне тұспа-тұс келіп отыр. Сондықтан жамағатты Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ұсынымдарын орындауға, індетке қарсы күресте бірлік пен жауапкершілік танытуға шақырамын. Біз Қазақстан халқы қанымызға сіңген қадір-қасиеттің арқасында кез келген сынақтан абыроймен өтеміз деп сенемін. Сіздерге зор денсаулық, бақ береке және толағай табыс тілеймін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Қазақ салалмастай көріп едік. Қытай мен Өзбекке тамсанып, бар жоғы 2 аптада Астанада инфекциялық аурухана салынды. Алдымен президент барып көрді, лайықты бағасын берді. Құрылысшыларды қаһармандарға теңеді. 90% отандық құрылыс материалдарынан, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы талаптарына сай. Құралмалы контейнер уақытша госпиталь емес, көп жылдар қызмет етер толыққанды аурухана. Соңғысы ақпарат және қоғамдық даму министрінің сөзі. Дәурен Абаев ашылғаннан іші бос болуын тілеп жатыр. Естіген боларсыздар, солай болуы да мүмкін. Коронавирус шарықтау шегінен өтті, шегінер күні жақын. Бірақ Абаев айтқандай, мемлекет бір күндік өмірмен жүре алмайды. Әлемде эпид ахуал нашарлап тұрғанда, әр елде дәл осындай 2-3 аурухана болуы керек ақ. Құрыш біле құрылысшылар жарады. Елбасына күн туған шақта аянып қалмады. Небәрі карантин жарияланған 2 апта ішінде аурухана салып шықты. Жаңа нысан аумағы 7000 шаршы метр. 200 орынға шақталған. Құрылысы отандық BI Group компаниясына тиесілі. Жұмыстарына 3 ауысыммен күндіз түні 500-ден аса адам жұмылдырылыпты. Мекемеге келген мемлекет басшысы құрылысшыларға ризашылық білдірді. Қасым Жомарт Тоқаев еңбектерін ерекше бағалады. Осындай емханалар бізге керек. Бұрын осындай мамандырылған емхана болған жоқ бізде. Бұл тұңғыш емхана. Құрылысшыларға алғыс айтамын, баршаңызға табыс тілеймін. Ең алдымен біздің алдымызда тұрған басты
бетіміз халықтың денсаулығы. Халықтың денсаулығы болатын болса, біз дағдарыстан аман-есен тез шығып кетеміз бәріміз. Сондықтан баршаңызға табыс тілеймін. Иә, ұлт саулығы үшін үкіметте аянып жатқан жоқ. Тиісінше індетті ауыздықтауда алғы шепте жүрген дәрігерлерге көтерме жалақы берілуде. Кездесуде президент те ақылаттыларға алғыс айтты. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтан бүгінгі ахуалды сұрап білді. Денсаулық сақтау мемлекет алдындағы басты міндет екеніне тоқталды. Өз кезегінде дәрігерлер де аянып қалмаймыз деді. Қуаныштымыз бәріміз, бүкіл халық қуанышты болатқан шашқар деп ойлаймыз. Өйткені екеуін салыстыруға да болмайды бұрынғы клиниканы қазіргі. Оның бәрі сіздердің арқаларыңызда өте қуаныштымыз. Біз қос төлем алып жатырмыз. Оған да өте қуаныштымыз. Әрдайым қай уақытта болса да ештеңеге қарамастан біз дайынбыз. Жаңағыдан мен айтып кеттім, жалақыларымызды тұрақты түрде көтеруіміз керек. Тиісті тапсырмамды жаңағы премьер-министрге бердім. Бұл өте орынды мәселе, орынды сұрақ. Сондықтан бұл мәселеге біз мән береміз. Біріншіден, екіншіден біз дер кезінде уақытында кешенді шешімдерді қабылдап, тиісті іс-шараларды қолға алып, індеттің таралуына тосқауыл қойдық. Бұл өте дұрыс шешім болды деп мен ойлаймын. Сапарында мемлекет басшысына ұсыныста айтылды. Дәрігер инфекционистердің еңбек ақылары көтерілсе деген өтініш еді. Қасым Жомарт Тоқаев ақ халаттылар тілегін қараусыз қалдырмаймыз деді. Шешімін табу жолы қарастырылатын жеткізді. Кәмшат Мұхамеджан, президент телерадио кешенінің көмегімен, Нұр-Сұлтан. Жақсы сөз жарым ырыс. Санитарлық қауіпсіздік қатаң сақталса, карантин режимі жеңілдетіледі. Аптада премьер-министр Асқар Мамин үкімет отырысында осылай деді. Сөзі іске ұласты. 20 сәуірден Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларында карантиндік режим босаңсыды. Экономикалық маңызы бар бірқатар кәсіпорындар іске қосылды. Эпид жағдайды ескере, шағын және орта бизнес субъектілері тірлігінде қайта жандандыру жоспарда. Есесіне санитарлық талаптар күшейе түсті. Қауіпсіздік шаралары нәтижелі болса, мұндай жеңілдіктер өзге де өңірлерге берілмек. Қазіргі кезең өте күрделі, десе де қиындық уақытша жеңуге болады. Ол үшін карантин талабы қатаң сақталуы керек. Осылай деген аймақ басшысы жиында алдымен өңірдегі ахуалдан бастады. Облыстың бас дәрігері ақпарын тыңдады. Бүгінгі күні COVID-19-ды жұқтырғандар саны сағат санап артып жатыр. 9-ы індетті жеңіп шықты. Сауығып келе жатқан тағы бір тобы жақын күндері үйлеріне жіберіледі. Ал күні кеше ғана 7-сулық 8 студент Мәскеуден оралды. Қарсауданда инфекционный отделенде и провизорный бөлімшесінде орналасты. Ішіндегі біреуі коронавирус инфекциясы анықталған болатын. Алгоритм бойынша емін алып жатыр. Қалғандарда да студенттердің барлығы да анализдер алынды. Қазіргі күнге олардың жағдайлары жақсы. Бізге 40 мың маска, 40 мың респираторлар, 30 мың перчатка келіп түсті. Мұның барлығы Талдықорған мен жеті ауданға бөлініп беріледі. Сонымен қатар ХСК фармация біз алдында 500 миллион теңге төлеп қойған сақтандыру құралдарын жеткізіп жатыр. 20 тонна спиртті ауруханаларға бөліп береміз. Індеттің негізгі ошағы оңтүстік өңір болып тұр. Апта бұрын карантинге жабылған Кербұлақта жағдай тұрақты. Өткендегі мәселелерден кейін тынышпыз. Барлық 156 контактный анализ өткізіп, анализдің қорытындысын алдық, тазамыз. 45 дәрігер, солармен бірге жұмыс істеп жатқан 45 дәрігерді бөлек оқшауландырып, демалатын, қонатын жерін ұйымдастырдық, тамағын ұйымдастырдық, штаб тәулік бойы жұмыс істеп тұр. Қалған шаруаларымыз дұрыс замандығы басқа. Облыс әкімі енді қауіпсіз деп босаңсып кетпендер деді. Аудан басшысына сақтық шараларын қалыпты ұстап отыруды міндеттеді. Қатаңдатылған қауіпсіздік блок бекеттеріне де қатысты. Олардың саны қазір 106, төртеуі Райымбек, Қорғас шекара маңында қойылған. Блокпостар. В целом ситуация по блокпостам какая? Нормально? Постар толығымен қамтамасыз етілген. Күнде кешке селекторды алдыда ДВД-ден де сұрап отырамыз, бір-біріне перекрестно, где какие проблемы. В рабочем порядке жетпеген аудан әкімдері жеткізіп береді.
Карантин уақытша тірлік тұралап қалмауы керек. Бұл облыста әлеуметтік мәдени спорттық 972 жоба жүзеге асырылады. 86-сы бүгінгі күні әзір келісім шарт жасалды. Жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша мектеп, емхана, жол, тұрғын үй салынады. Бірі қала іргесіндегі ынтымақ ауылында 1200 орындық жаңа білім ошағы бой көтереді. Ал өндірісте Ұйғыр ауданында құс фабрикасы, Талдықорғандағы Мажико зауыттары пайдалануға беріледі. Әкім қалған әзірліктегі жобаларды қайта пысықтауға тапсырма берді. Құрылыс жұмыстарын ұйымдастырғанда мейлінше жергілікті мердігерлерді жұмылдыру қажеттігін айтты. Местные компании пусть выиграли. Ваши на местах. Я примерно знаю, в каждом районе у нас есть солидные компании. Бірінші 90-ды қорыттық нәтиже жаман емес. Облыстың әлеуметтік экономикалық даму қарқыны сақталған. Өнеркәсіпте өсім жоғары 106%. Ілгерісте Қарасай, Текелі, Еңбекші Қазақ көш бастаса, Ұйғыр, Көксу ауданы мен Талдықорған қаласы артта қалып келеді. Алғашқы 90-да шағын және орта бизнес субъектілерінен өңір қазынасына 28,9 миллиард теңге түсті. Төтенше жағдайға қарамастан 4000 жұмысын қазір жалғастырып жатыр. Өткен жылдың тамызында сіз бекіткен кешенді жоспар бойынша ары қарай жұмысты жалғастырамыз. Бұл бойынша облыс бюджеті шығысы 93,9%-ға орындалды. Өндіріс өнімінің көлемі 6%-ға өсті. Облыста тұрғын үй құрылысы қарқынды. Биыл 938 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі. Нұрлы жермен 136 мың шаршы метр баспана салынбақшы. Алғашқы жарты жылдықта бір ғана Қапшағай қаласында 600-ден астамын қолданысқа беру көзделген. Тағы оны сәуірдің аяғымен мамырда үлестіріледі. Қазіргі күні 50 мыңнан аса жетісулық пәтер кезегінде тұр. Әкім тапсырмасы алдағы 5 жылда бұларды толықтай баспанамен қамту. Меже орындалу үшін жылына 200 мыңға жоқ шаршы метр үй тұрғызылуы қажет. Үйсіздер үмітін ақтау аудан қала басшылар алдындағы үлкен міндеттің бірі. Кәмшат Мұхамеджан, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Естіп бедіңіздер, қант қызылшасымен айналысатындар үшін биылғы формула іспетті сандар тізбегі бұл. Мақсат меже талап төркінін амандық баталып осылай қысқа тұжырыпты. Таратсақ, тәтті түбір 16 мың гектарға себіліп, түсім 400 центнерден айналуы тиіс. Жалпы өнім 650 мың тоннаға жетуі тиіс. Үлкен аманат артылған ауданның бірі Ақсу. Биыл техникалық дақыл алқабын 3 мың гектардан асырыпты. Үлкен іске кішкентайда болсын, үлесін қосып отырған шаруашылықтың бірі көгөзек серіктестік өз күшіне сеніп, 120 гектарға қызылша себуге міндеттем алыпты. Өткен жылы 60-тың айналасында атын 540 центнерден өнім алған еді. Биыл алқабында түсімділігінде арттыруға құлшынып отыр. Ең бірінші сепкеніміз бидай септік, сосын зығыр септік. Қазір қантқызылшасын себіп отырмыз. Енді біраздан кейін бір 3-4 күннен кейін майбұршаққа бастаймыз. Ринат Әдісбай франциялық және германиялық аса өнімді тұқымдарын сеуіп жатыр. Отандық тұқымның да озықтарын сынамақ ойы бар. Жалпы егіс алқабы 450 гектар, қызылшадан қалғаны дәнді дақылдардікі. Техникадан проблема жоқ. Оңға жоқ жаңа трактормен қажетті тіркемелері бар. Ауа райы қолайлы болса, дала жұмыстарын мерзімінде аяқтаулары тиіс. Көктемгі егіс жұмыстарына биыл қолдау ерекше. Арзандатылған жанар жағармай алдық. Бұл онсыз да шығыны көп шаруа адамына үлкен демеу. Жауын шашын болып жер дегдуын күткен біз. Күнісі да қазір қауырт қимылдап жатырмыз. Ауданда үлкенді кішілі 2160 шаруашылық құрылым бар. Оның 116-сы қант қызылшасын өсірумен шұғылданады. Биылғы меже тек қызылша бойынша 3000 гектардан аса алқапты игеру. Бүгінге 2000 гектарын сеуіп тастады. 67 мың, жағы 30 мың гектары, 30500 гектары дәнді дақылдар. Оның 3167 гектары қант қызылшасы. Майлы дақылдар 15 мың гектар майлы дақыл себеміз. Соны 2600 гектарға картоп себіледі шаруа қожалықтарымен. Соны 10200 көлемінде мал азығына. Атап өтерлігі облыс бойынша меже 16100 гектар қызылша себу, 26 сәуірге оның 50% яки 8000 гектары себілді. Дала жұмыстары жоспарға сәйкес жүріп жатыр дейді сала басшылары. Рахат Рахымжанов, Ерлан Азамбай, Жетісу арнасы, Ақсу ауданынан. Экранға назар аударалық.
Ту, шыркынай, бұл архарласуындағы қызғалдақтар. Дала төсінің қызуы да, ылғалы да тең түсіп, жер бабына келіскен шақта, Шенгелді қапшағай алқабы осылай қызыл реңкке боялып шыға келеді. Кезеңінде Дінмұхамбет Қонаев, бұл қызғалдақ қалай деп сұрайды екен. Көп болса, жер ырыздығы мол, астықты жыл болады деп, болжам жасайтын көрінеді. Солай болғай. Көрсетпегіміз бұл қапшағайлық дейхандар 13600 гектардан аса жер егермекші. Оның 870 гектары қант қызылшасы. Көктем жайлы дейт дейхандар. Жақсы өнімнен үміттері бар. Көк түсті құртқыс шығып кетпейтін бұлданды дихандар жақсы білет. Германиялық игратты тұқым. Өнімді әрі сенімді болған соң, бейбар шаруа қожалығы бұл 4-ші жыл пайдаланып отыр. Көктем шыққалы егіс тадабын тегістеп, егуге дайындаған. Енді 30 гектар алқапқа тұқым сеуіп жатыр. Былтырғы жылғы 5 центнерді көлемінде әр гектарынан өрім алдым. Биылғы жылда Құдай қала бен сонда өрім алсақ деген ниеттеміз. Агротехнический ана требованиялардың бәрін сабылет етіп, уақытлы септік деп ойлаймыз. Карантин жарияланып, осында елімізде қиын жағдай болып атқанына қарамастан, енді аудан әкімшілігі бар, облыс әкімшілігі бар, көмектерін жасап, мынандай тұқымдарымызды уақытлы жеткізіп беруге көмегін жасап, трактерлерімізге керекті сәлеркімізді бәрін жеткізіп беріп, көмек жасап жатыр. Шаруашылық бұл сондай көп жылғы кәсіптері жуа егуді де жоспарлап отыр. Ол үшін қалған арықтарды тазалап, алқапты дайындауда. Бұл жұмыстарда жұмысшылардың әрбірі өз міндеттерін мінсіз атқаруда. Бірі Алтынбек Омашев, 17 жылдан бері тракторшы болып істеп келеді. Шаруашылыққа кіргеніне 2-ші жыл, кәсібім өзіме ұнайды дейді. Бар жерде коронавирустан ешқай жерде жұмыс болмай жатыр. Бізде оған қарамай жұмысымызды істеп, мынау егінімізді егіп жатырмыз. Ойдағыдай жүрбатыр жұмыстың бәрі. Жалпы қапшағай өлкесі 2020 жылға ауқымды жоспар құрып отыр. 4297 гектарға дәнді дақыл, оның 3941 гектарына жаздық арпа, 356 гектарына дәндік жүгері екпек. 4062 гектарға майлы дақылдар, 350 гектарға картоп, 1745 гектарға көкөніс, 190 гектарға бақша дақылын сеппеп. Мал азықтық өнімдер үшін 2155, қант қызылшасы үшін 867 гектар тағы бар. Қапшағай қаласының әлеметтік экономикалық даму бағдарламасына сәйкес, биылғы жылы өңіріміздің шаруа қожалықтары 13600 гектар ауыл шаруашылық жерлерін игеруді көздеп отыр. Соның ішінде қант қызылшасының жоспарын орындау мақсатында биыл шаруашылықтар 867 гектарға қант қызылшасын себуді жоспарлап, себу жұмыстары жүріп жатыр. Біздегі егіліп атқан тұқым, қант қызылшасының тұқымы Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік палатасымен лизингке беріледі. Оның 40% мемлекет тарапынан субсидияланатын болса, қалған пайызы өндірген өнім есебінен алынады. Мемлекетті қолдау демекші шаруаларға субсидия суармалы судан бастап тыңайтқыштар гербицид тұқымға дейін беріледі. Жалпы қапшағайлықтар былтыр 800 гектарға тәтті түбір сепкен, 25 мың тонна өнім алды. Биылғы меже одан да биік. Жазира Исаева, Степан Мирешко, Жетісу телеарнасы. Әледе нақтысы ақшиде мал шаруашылығы ілгерлеп тұр. Төрт түлік қыстан аман шықты. Мал басы төлдеп, ел аққа жарып, құтайып жатқан жайлары бар. Ірі шаруашылықтардың бірі Дәулет Бекет. Сыдық Дәулетіп, Дәулетінің қызығын елмен бірге көретін жомарт жандардың бірі. Елдегі төтенше жағдайға байланысты ол қайырымдылыққа 1 миллион 200 мың теңгеден аса қаражат атапты. Көмек 100 отбасын қамтыды. Сәуірдің 14-нен бері Ақши ауылының кіреберісіне қойылған блок бекетінен 1500-дей көлік мұқият тексеруден өткен. Онда да арнайы рұқсат болмаса жол жабық. Қырағы мамандар көптің амандығы үшін тәулік бойы тәртіп сақтап тұр. Бастапқыда бірден көндігі қоймаған тұрғындар соңғы күндері сақтық шараларының маңызын түсінген. Қазірге тәртіп бұзғандар жоқ. Бүгінге дейін заң бұзушылықтар орын алған жоқ. Біз келген ауылдың азаматтарын, сырттан келген азаматтар барлығы түсіністікпен қарап атыр болған. Өткені ол бүткіл ел болып болған қарсы тұрып атқаннан кейін, заңдылықты біліп отқаннан кейін, Алматы облысының бас санитар дәрігерінің қаулысымен таныстырып атырмыз. Бәрі түсіністікпен қарап, тоқтап, жаңағы өзінің жөн-жөнекі жаңағы мәселелерін жеткізіп атыр.
Ауыл ішінде де карантинге сай күнделікті дезинфекция шаралары қолға алынған. Көше бойлары мен дүкендер маңы, жаяу жүргіншілер жолы тегіс залалсыздандырылып жатыр. Тіпті арнайы техникалардың көмегімен де елді мекен көшелері бұл шарадан тыс қалып жатқан жоқ. Тұрғындар үйден шықпау үшін еріктілер насихат жұмыстарын жүйелі жүргізуде. Ел бірлігі сынға түскен осы уақытта әркім қолынан келгенін жасап жатыр. Сәйкесінше Күртімен Ақши ауылындағы шеберлер де құр қарап отыруды жөн санамапты. Еріктерімен маска тігуге кіріскен, қолда бар қарапайым ғана тігін машиналарымен ақ бүгінге дейін 3000-нан аса бетперде тігіп тұрғындарға тегін үлестірген. Ал ауыл ішіндегі адам көп шоғырланатын барлық орталық карантинге жабылған. Ақши ауылында жалпы 6000-нан аса тұрғын бар. Ауыл орталығына орналасқан бір шағын футбол алаңы мен мына менің артымда тұрғандай 6 бірдей балалар ойын алаңқайы уақытша түгелдей карантинге жабылған. Мұндайда азық-түлік бағасын қымбаттатуды ар санаған ауыл кәсіпкері тыңнан бастама көтеріп, қайырымдылыққа көшкен. Рас, дүние қолдың күрі. Ел аман болса табыс табылар, көрер пайда қайда қашсын дейді Нұрбай дүкенінің қожайыны. Жомартжан жұма сайын сауапты іс жасап, ауылдастарына алақандағы ақ нанын тегін таратуды әдетке айналдырған. Азық-түлік бағасы тұрақты, тегін нан таратып жатыр әр жұма сайын. Барлығы жақсы. Алдыңғы жұмада 70 нан тарқатылды. Ендігі ойымыз 100 наннан аса тарқату ойымыз да бар. Одан кейінгі де 5%, 10%-ден артық қосып атқамыз жоқ. 10% ары кеткенде. Халықтың да несі көңілінен шығып жатырмыз. Олар да қуанышты. Тәңірдің дәулетін өле жегенше бөле жеу Сыдық Дәулетовтің қашанғы әдеті. Осы жолы 1 200 000 теңгедей қаржы шығарып, мұқтаж жандарға көмектесуге ниеттеніпті. Сауыңда садақа бер деген. Онымен қанат, етпен шүбәт, маймен күріш сияқты артық кемі жоқ, 100 қорапша толы азық-түлік әзірлепті. Осы халықпенен бірге бөлсе жесек, халықпенен бірге болсақ, ол еш уақытта жаман болмаймыз. Мына халықтың батасын алсақ, сондықтан осындай қиын қыстау кезде мұқтаж жандарға әрбір азаматтың қолынан келсе көмектесу керек деп мен ойлаймын. Шебердің қолы жомарттың малы ортақ дегендей біз біргеміз акциясы ағайынды біріктірді. Еріктілер тарту толы қорапшаларды қуана-қуана көлікке тиеді. Ауылдағы аз қамтылған және жалғыз басты сондай-ақ көп балалы отбасыларға жеткізуге асықты. Соның бірі 6 баланың анасы Роза Қайыпова. Қиын кезеңде ауылдастарынан қолдау көріп, жақсының шарапатына бөленгеніне дән риза. Төтінші жағдайға байланысты осындай қиын қыстау кезең заманда міне мемлекет басшыларына, сосын мына Дәулет Бекет ұжымының басшысы Сыдық Әбуұлына ерекше алғысымызды білдіреміз. Міне мынандай жаңағы өзінің қамқорлығыменен осы Рамазан айының басында келіп, мінекей ниетін білдіріп жатыр. Алла разы болсын дейміз ол кісіге. Бұл күні қайырымдылыққа арналған 101-дей азық-түлік қорапшасы ақшилік ағайынға қуаныш сыйлады. Көппен бірге уақытша сынақтан сүрінбей өтеміз деген сенімдерін жеткізді. Жасы 80-нің сеңгіріне шыққан ауыл ақсақалы да Жетісу жұртына дуалы аузымен ақ батасын арнады. Аман болып қазағым асығың түсін алшыдан, құт береке кетпесін диқаншы менен малшыдан. Халқымызға аманшылық, өзімізге денсаулық беріп, ала бәле өтеден аман болыңыз, көмек етіп атқанбыз. Бір айта кетерлігі, ауылда көктемгі науқанда еш кедергісіз жүріп жатыр. Сыдық Әбуұлының қорасы жас төлге толған, 600-ден аса інген боталапты. Өрістегісі де күйлі қуатты. Кең даланың маңғаздары көк көтеріліп, қом жинай бастаған. Киелі түліктің қысқазығын арнап, 100 гектар жерге жоңышқа сеуіпті. Енді тек дала жұмысының соңғы бір қайырымы ғана қалды, дейді шарбақор жымиып. Құдайға шүкір, мынау қазір мынау елдегі карантин жағдайы болса да, мына ауыл шаруашылығында ешқандай кедергі жоқ. Себебі қазір мына малдың төлдеп, егіннің егілетін науқаны, егу жұмыстары сол 80-90% қазір мына жүгері қалды. Бір 30 гектардай ексек, сонымен биыл егін жұмыстары бітеді. Осылайша Қарадала төсінде 5000 бастай ақшудалы түйе өсіріп, адал еңбегімен ерлеп жүрген кәсіпкер қашанда елі үшін қолда барын аянып қалмайтынын айтады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы.
Тас түскен жерне ауыр. Еңбекші Қазақ ауданы жұртшылығына қиын тиіп тұр. 79 елді мекені бар ауданда вирус өршу үстінде. 10 ошағы бар. Бұл қатарда аса әрлері Шелек, Есік пен Саяжай массивтері тегіс қосымша карантинге алынды. Тиісінше аудандағы жағдай облыс әкімінің ерекше бақылауында, көмек қолдауда көрсеттіріп жатыр. Аптада мәселен Сабыржан сауда желісі арқылы 600 отбасына азық-түлік топтамасын жолдатты. 12-ші сәуірден бастап Еңбекші Қазақ ауданындағы Рақат ауылдық округінің Көксай, Береке, Алтын алма, Алтын адам саяжайына карантин жарияланған. Осыған орай коронавирустың таралуын болдырмау мақсатында ауданда дезинфекциялық жұмыстар күшейтілді. Есік қаласы мен Шелек ауылдық округінде де аптасына 3 рет залалсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Аудан көлемінде мінекей 3 елді мекеннің аумағында бізде 10 осындай очаг бар. Коронавирустың инфекцияның ары қарай таралып кетпеуін шектеу мақсатында бүгінгі таңда біз жаңағы шектеп жатырмыз. Қай жерден ашық шығады, соның бәрін жауып жатырмыз. Ары қарай оның жаңағы таралуын, таралып кетпеуін, ары қарай жаңағы границасын шектеу мақсатында біз осы үлкен жұмыстарды атқарып жатырмыз. Ауданда қазіргі таңда 13 блок бекет бар. Ондағы қызметкерлер күні-түні кірген шыққан автокөліктер мен жолаушыларды тізімдеп, мұқият тексерістен өткізіп тұрады. Бақылау тексеріс жұмыстары қатаң түрде жүргізіледі. Яғни өзге жақтан келген азаматтар аудан орталығына өте алмайды. Тек азық-түлік тиелген жүк көліктері мен ауданға қарасты арнайы құжаттары бар ем-дом алатын азаматтарға ғана рұқсат. Төтенше жағдай жарияланғалы карантин енгізілген аймақтарда әлеуметтік көмек сұраушылар көп. Аудандық жастар ресурстық орталығының еріктілері мұқтаж жандарға азық-түлік жеткізіп тұрады. Жалпы осы уақытқа дейін Еңбекші Қазақ ауданына облыстық әкімдік тарапынан жағдайы төмен түрлі санаттағы отбасыға 4,5 миллион теңгеге көмек көрсетілген. Көп балалы анамын, инвалид балам бар. Мына бізге осы карантин кезінде продуктаға көмектесіп жатқан облыс әкімдігіне көп-көп алғысымызды білдіреміз. Мына волонтерларға алғысымызды білдіреміз. Рахмет көп-көп. Жалпы Еңбекші Қазақ ауданында 527 ерікті бар. Бүгінде олардың жүзі тұрақты түрде 85 мың теңге жалақы алады. Бүгін өздеріңіз көріп отқандай Сабыржан сауда үйімен бірге Алматы облысы әкімі тарапынан 600 отбасыға қайырымдылық пакеттері келді. Аталмыш пакеттерді біздің ерікті жастарымыз кеше бүгін бүкіл үйлерге тарататын болады. Бұл қайырымдылық жұмыстар бұмен ғана тоқтап қалмайды. Алдағы уақытта тұрақты түрде жалғасын табатын болады. Медет Жұмабай, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Сақтықта қорлық жоқ. Шалғайда шалғын шөп пен таза ауада. Түптеп келгенде тау басында жатса да, райымбектіктер де қауіпсіздік шараларын күшейткен. Аспан таулыға ғайын төтенше жағдай туғызған уақытша қиындықтарды бірлесе еңсеріп жатыр. Бұл кегенмен Райымбек ауданының шектескен жері. Саржаз ауылына қойылған блок бекет. Жайшылықтағыдай емес, облыс аумағында карантин жарияланғалы жүргіншілердің қарасы азайған. Бұл қазір Райымбек ауданына кіреберістегі, яғни Саржаз ауылындағы блок бекеті. Мұнда ауыл шаруашылығына қажетті заттарды және құрылысқа, әрі жанар жағармай, дәрі-дәрмек, сондай-ақ азық-түлікті алып өтетін көліктер осындағы мамандардың қатаң тексеруінен кейін ғана олардың рұқсат қағазының бар жоғына қаралып, содан кейін өтеді. Блок бекеттегі мамандар ауыл елдің амандығы үшін тәулік бойы тырп етпей жұмыс істеп тұр. Ал ауылдағы еріктілер болса, Нарынқолда тігіліп жатқан маскаларды кіріп шыққандарға тегін үлестіріп, сақтық шараларын естеріне салып жүр. Сәйкесінше осыған дейін тәртіпке бағынбай құқық бұзғандар тіркелмепті. Бұл блок бекетте бүгінгі күнде полиция бөлімінің мамандары, дәрігерлеріміз, одан бөлек әкімшілік қызметкерлері күндіз-түні 24 сағат жұмыс істеуде. Бүгінгі күні ертеден бері қазір мен неден қарап отсам 38 адам кіріпті Райымбек ауданының аумағына. Барлығы торлық жаңағы кәсіпкерлер, құрылысшылар арнайы тексеруден өткеннен кейін. Райымбек ауданына қажетті азық-түліктің дені Алматыдан тасымалданады. Десе де Нарынқолдағы сауда дүкендерінде баға тұрақты. Оны аудан әкімшілігі күнделікті қадағалауда. Әрі мына әлеуметтік санаттағы Дина дүкенінің қожайыны Талдықорғандағы Жетісу Агрофуд арқылы 15 тонна ұн мен 12 тонна қантты арзан бағада жеткізген. Асауқаттан тапшылық жоқ. Ал тұтынушылар дүкенге бетпердесіз кірмейді. Еріктілер мұнда да маскалар таратып, сақтық шараларын жасап жүр. Біздің негізгі өнімдерден
ешқандай жаңағы тапшылық көріп жатқан жоқ. Бәрі риза, жаңағы баған мүмкіндігінше біз тұрақтандырып жатырмыз. Негізгі товарлардың көп бағасы өзгерген жоқ. Бұрынғы қалпында қалып отыр. Жаман айтпай жақсы жоқ. Егер күтпеген жағдай қылаң бере қалса, арнайы 42 орындық провизорлық орталық әзірленген. Аталмыш орын аудандық аурухананың қос қабатты қосалқы емханасы. Сақтансаң сақтайды. Сүзгі бөліміндегі дәрігерлерде қажетті құрал саймандарын сайлап, қызмет көрсетуге әзір тұр. Десе де қазірге аты жаман індетке күдікті бірде бір адам келіп түспеген. Бізде провизорлық койка деген қазір міне жеке ауруханадан бөлек тұр. Жеке міне кіретін жағын жеке. Ауруханаға келетін науқастар болатын болса, осы жаққа жеке келеді. Одан кейін жедел жәрдем келетін болса, жеке келтіреміз. Жаңағы санитарный өзін жаңағы қорғаныш киімдері, маскамен, одан кейін жаңағы бір реттік костюммен, одан кейін жаңағы растворлармен толық қамтамасыз етілген. Ауыл ішінде кейбір маскасыз жүрген тұрғындар кездессе, еріктілер ереусіз қалдырмайды. Дереу керегін қолына ұстатып, сақтық шараларын сақтауды түсіндіреді. Ал орталықтағы негізгі көшелерге күн сайын дезинфекция жасалып, індетті болдырмауға барынша күш салып жатыр. Тек Нарынқол ғана емес, өзге елді мекендерде де бейберекет жүріс-тұрыс тыйылған. Шалғай өңір демей көптің амандығын басты орынға қойған ел ағаларына ауыл ақсақалдары да дән риза. Ауыл халқына тегін бетпердеде таратудамыз. Көшемізді жуып, тазалап, залалсыздандырып, халқымыздың денсаулығын сақтау мақсатында ауылымызда үлкен жұмыстар істелуде. Еліміздің бірлігі мен берекесінің арқасында бұл індетті де жеңіп шығатынымызға сеніміміз зор. Жалпы аудан бойынша 11 селолық округ бар, 20 ауыл. Жалпы ауылдардың арасында бүгінгі күнде жүрістер тоқтатылған. Әр ауылдық округта участковый полициямен бірге ауыл әкімшілігі жаңа еріктілер жаңа топ құрып, бүгінгі күнде халық арасында түсініктеме жұмыстарын жүргізіп, ескертпелер таратып, жалпы жағдайдың бүгінгі күнде қандай екенін түсіну жұмыстары арқасында бүгінгі күнде халық жаңағы жүріс-тұрысты тоқтатты бүгінгі күнде. Осылайша Аспантаудың аясындағы ағайын аты жаман індетпен аянбай күресіп, сынаққа сабырлық танытып, бар қиындықты елмен бірге еңсереміз деп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Аз сөйлеп көп көрсетелік. Аудан қалаларда дезинфекция жұмыстары жүріп жатыр. Жүйелілігі мен сапасы жауаптылар ар ұятына сын. Мәдина Берік қызы топтасын. Қазір облыста COVID-19 вирусын жұқтырғандарының дені еңбекші Қазақ пен Іле ауданында. Осыған байланысты бұл өңірлерде дезинфекциялау жұмысы қызу. Қауіпті індеттің таралмауы үшін барынша қатаңдатылған режимге көшті. Еліміздің бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес, Шелек ауылдық округі карантинге жабылды. 35 мыңнан аса тұрғыны бар елді мекенде 5 блок бекеті қойылды. Қазір аймаққа арнайы мамандар жұмылдырылып, күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Естеріңізге сала кетейік, Еңбекші Қазақ ауданында 13 сәуірде вирус жұқтырудың 11 жағдайы тіркелген еді. Сол сәтте Рахат ауылдық округіндегі Көксай, Береке, Алтын Алма, Алтын Адам саяжайларына карантин енгізілген. Бұл аумақта қазір күніне 2 рет дезинфекциялық жұмыс жүргізіледі. Оған 50 маман жұмылдырылған. Санитарлық тазалық жүргізуге СЭС, ветеринария қызметкерлері мен әскерилер тартылды. Олар көшелерден бастап үйлердің ауласын, қоғамдық орындарды зарарсыздандыруда. Бұл жұмысқа жергілікті бюджеттен 5 миллион теңге бөлінген. Іле ауданындағы дезинфекция жұмысы қызу. 32 техника тартылып, 84 адам жұмылдырылған. Олардың қатарында жергілікті әкімдіктен бөлек әскерилер де бар. Жауынгерлер аптасына 2 рет, ал әкімдік өкілдері күніне 2 мәрте аумақты зарарсыздандырады. Жалпы аудан бойынша 10 ауылдық округ, 31 елді мекен қамтылады. Атап айтсақ, мемлекеттік мекеме, дүкен, пошта, емхана сияқты тағы да басқа 500-ден аса нысанға дезинфекция жүргізілуде. Ауылдағы дезинфекция жұмысына жергілікті бюджеттен 1 миллион 350 мың теңге бөлінген. Оған санитарлық тазалау жұмыстарына қажетті заттар алынды.
Сарасыздандыру үрдісіне нөмірі 403-98 әскери бөлімінің 180 жауынгері және СС-пен ветеринария бөлімінің 15 маманы жұмылдырылған 4 техника тартылыпты. Дезинфекциялық жаяу патрульдік топ аудан бойынша 1 миллионнан аса шаршы метр көлемді қамтыды. Автобекеттер, базарлар, автотұрақтар, саябақтар, скверлер, аллеялар, көпқабатты үйлер, айылдамалар, спорт алаңдары дезинфекцияланды. Жалпы санитарлық тазалау жұмыстары аудан бойынша 24 ауылдық округте жүргізіліп жатыр. Қаратал ауданда 9 ауылдық округ пен 1 қала бар. Қазір осы аумақтың барлығында қауіпті індеттің алдын алу жұмысы қызу. Елтай мен Жолбарыс Батыр ауылдық округтеріндегі санитарлық бекетте аймаққа келген көліктер дезинфекцияланады. Мұнан бөлек мамандар бір күнде 110 444 шаршы метрді қамтиды. Таңғы сағат 8-ден бастап көшелер зарарсыздандырылады. Кейін кезең-кезеңімен қоғамдық орындар мен көпқабатты үйлерге санитарлық тазалау жүргізіледі. Оған 8 техника жұмылдырылған. Ветеринария басқармасының 10 маманы мен нөмірі 550-78 әскери бөлімінің 20 жауынгер тартылды. Ал Кеген ауданда COVID-19 инфекциясына қарсы бүгінгі күнге дейін 224 мың шаршы метр жер зарарсыздандырылыпты. Бұл жұмысқа 3 техника тартылып, 20 адам дезинфекция жүргізіп жатыр. Аталған шараға жергілікті бюджеттен 1 миллион теңге бөлінген. 31 мыңнан аса тұрғыны бар мекенде қазір 8 санитарлық бекет жұмыс істеп тұр. Сақтансаң, сақтайды. Зарасыздандыру қауіпті вируске тосқауыл. Көксулықтар қауіпті кеселден қорғануға мықтап кіріскен. Күн сайын ауданда 5000 шаршы метрден аса аумақ заласыздандырылады. Дезинфекция таңертеңгі 7-ден бастап жүргізіледі. Ең алғашқы болып халық көп шоғырланатын нысандар санитарлық тазалықтан өткізіледі. Хлор қосылған ерітіндімен күніне бір мәрте заласыздандырылады. Ол үшін 20 маман жұмылдырылған. Көксу ауданы аумағында 2 санитарлық бекет орнатылған. Күніне қос өткелден орта есеппен 198 көлік, 282 адам өтеді. Жалпы ауданда 10 ауылдық округіне қарасты 32 елді мекен күнделікті дезинфекцияланады. Оған бюджеттен 12 миллион қаржы қарастырылған. Мадина Берікқызы, арнайы апта үшін. Түсіністікпен қаралық, туған үйлеріне оралып жатыр. Аптада күнкөріс қамымен Атырауда жүрген 64 азамат арнайы рейспен Алматыға жеткізілді. Біреудің әкесі, біреудің баласы. Жергілікті билікке рахмет, қиын сәтте далаға тастамады, қауіпті деп беттерінен қақпады. Қарсы алды, қапшағайға орналастырды. Жатын орын тегін тамақ берді. Дереу COVID-19-ға тест сараптамаларын алды. Абырой болғанда тегіс таза болып шықты. Дереу үйдейіне жөнелтілді. Өз үйлеріне оралған 63 азамат Атырау облысында қызметте болған. Олардың барлығы Теңіз Шевройл кәсіпорнында еңбек етіпті. Төтенше жағдайға байланысты жұмыстары тоқтап үйлеріне қайтқан. Облыс әкімінің қолдауымен барлығы қапшағайдағы шипажайлардың біріне орналастырылды. Жолаушылар карантинге жатқызылып, қамқорлыққа алынды. 2 ай болды. Марттың бірінен бастап жұмыста жүрдік. Осы төтенше жағдай болған соң жұмыста қалып, блокпостар жабық болғаннан шығалмай, осы акиматпен шоу компаниясы келісіп, үйтіп бізді шығарып отыр. Условиясы бәрін жақсы, бәрін ұйымдастырып, үйтіп алып келіп отыр. Алматы облысы әкіміне, әкімдікке рахмет, үйтіп алып келіп бізді тексеріп, спонсорлық алып келді. Облыс әкімі тапсырмасымен тұрақтаған демалыс орнында барлық санитарлық дезинфекциялық шаралар жүргізілді. Бірден жетісулықтардан коронавирус инфекциясының бар жоғын растайтын сараптама алынды. Нәтижелері таза болып шықты. Алматы облысының әкімшілігіне рахмет. Мына саяжайға кеп демалдырды, қанымызды алды, тексерілді, бәрі жақсы болып шықты. Рахмет. Ол жақта жұмыс істегенімізде бізде уақытымен метод 28 күн. Біздің 28 күніміз бітердің алдында осындай карантин болып, біз бір ай 20 күнде істеп қайттық. 63 азамат тест сараптамасының оң болуына байланысты тұрғылықты мекен жайларына қайтарылды. Жетісулықтардың бірлегі үйлеріне аман есен жеткізілсе, сенбі күні тағы да бір тобы облысқа оралды. Оларды дәл сол Атыраудағы Теңіз Шевройлда жұмыс істегендер. Жолаушылардың жағдайы облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұмановтың тікелей бақылауына алынды. Келген 34 адам қапшағайға тұрақтандырылды. Оларды тегіс тексеруден өтіп жатыр. Анализдерді барлығы сәйкесінде шығатын болса,
олар екі күн жатып, содан кейін үйлеріне жеткізетін болады. Егер олардың арасындағы біреуінің бойынан індет табылатын болса, қасында болған, байланыста болған азаматтардың барлығы карантинге жабылып, ал науқас оңтүстік өңірдегі инфекциялық ауруханалардың біріне жатқызылатын болады. Әмин Ақдайберген, Жасұлан Шынкенже, Жетісу арнасы. Ел жандылықтарын паш етті. Отандық бір топ бизнесмен медицина қызметкерлеріне ортақ құны 100 миллион теңгелік қорғаныш амуницасын жеткізді. Облыс әкімі Амандық Баталовтың беделі де рөл ойнағаны анық. Ойланбастан Алматы облысына табыстады. Індетпен күрестің алғы шебінде жүргендер үшін қажеті қат дүниелер, көп рет киюге жарамды костюмдер, көзілдіріктер, бетперделер, респираторлар мен термометрлер. Игіске Universal Energy Казахстан компаниясы мен белгілі бизнесмендер Асқар Алшынбаев, Евгений Фельд, Нұржан Бекшенов, Есенғали Байменов және Райымбек Баталовтар қаржы құйыпты. Қытайдан сатып алып, Қазақстанға арнайы рейспен жеткізді. Құнды жүк әкімдікке тапсырылды. Бүгінге алды медициналық ұйымдарға таратылып та үлгерді. Облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы Баталовтың атынан Universal Energy Қазақстан компаниясының құрылтайшылары Инан Болат Әбілов пен Ораз Жандосовтардың көрсеткен қолдауларына, қамқор ниеттеріне алғыс айтамыз. Бұл заманауи жеке қорғану құралдары біздің медицина мамандарына коронавируспен күресте үлкен көмек болады деп сенеміз. Еліміз аман болсын. Іздегенге сұраған аптада Талдықорғанда медициналық маска тігетін цех ашылды. Серіктестік атауы Техно Авиагрупп. Нарықтағы сұранысқа орай шұғыл түрде жаңа іске бет бұрыпты. Коронавирус мәжбүрледі. Жаңа цех лентасын екі адам кесті. Бірі әкім, бірі кәсіпкер. Шашу шашылмады, тілек айтылмады. Қауіпсіздік маңызды. Бұл ғимарат бір жыл бұрын бос тұрған. Талдықорғандық кәсіпкер Жарылқасын Болатұлы қазіргі сұранысты тап басып тігін цех ашты. 50 адамды жұмыс қалды. Кейінгісін көре жатар. Әзірге тәулігіне 30-35 мың медициналық бетперде тігуге кірісті. Мында қиын кезеңде халықтың ішінен шығып осындай Талдықорғандық өзіміздің жерлесіміз, бауырымыз, азаматымыз дер кезінде осындай іске бас бұрып отыр. Алдағы уақытта мына індеттен құтылып, маскаға көп сұраныс болмаған жағдайда жаңа мен сұрадым. Ол жігіттен бұл спец одежда тігумен айланысады. Бүгінгі күннің өзінде осы маска тігуге 2 айға объемы бар. Тігіншілер таңғы сағат 8-ден кешкі уақыт 6-ға дейін жұмыс істейді. Мұндай шешімді елдегі бетперде тапшылығын ескеріп басшылық қабылдаған. 2 айда 2 миллион дана бетперде дайындап шығару жоспарда бар. Оған Қарағанды облысындағы жеке компания тапсырыс берген екен. Қазір мұнда 40 тігін машинасы орнатылған. Оның саны келер аптада тағы 30-ға ұлғаймақ. Сондықтан тігін тіге алатын мамандарға есігіміз ашық дейді цех жетекшісі. Машинкалар бізде последние модели, анандай Джек F4 деген. Высокоскоростной, бесшумный машинкалар. Өте самый жақсы тестік етін машинкалар. Одноразовый маскалар бұлар. 2 сағат, 3 сағат бір маска. 2 сағат ауыстыру керек. Бір рабочий күнде 4 маска положен адамға. Бұл единственный маскалар, который вирустан защитеді. Тряпочный, многоразовый маскалар. Көмектеспейді вирустан. Бетперде арнайы вирусқа арналған SMS деген көк матадан 3 қабатты алып тігіледі. Жұмысқа алғашқылардың бірі болып Анар Сауменова қабылданды. Тігін тігуде бірнеше жылдық өтілі бар қала тұрғыны маска дайындауды тез меңгеріп алған. Осы кәсіппен айналысқаныма 6 жыл болды. Қазір енді осындай елімізде коронавирус пандемиясы болып жатқандықтан жұмыс орындарының бәрі тоқтап қалды. И осындай қаламызда осы маскамен тігетін шағын кәсіпорын ашылды дегеннен кейін осында жұмысқа келдім. Істеп жатқанымызға міне 2 күн, 2-ші күн. Күніне 500-600-ден маска тігеміз. Осындай 3 слойлық одноразовый маска. Жеке серіктестік басшылары жұмысшыларына да қолайлы жағдай жасаған екен. Мәселен, үйінен келіп қайтуына арнайы тасымалдайтын көлік бөліпті. Сонымен қатар тегін түскі тамақ та беріледі. Және де белгілі мөлшерден жұмысты артық орындаған адамның еңбегі ескеріледі дейді мамандар. Айта кетейік, серіктестік басшылары Талдықорғанның басқа да аймағы мен Текелі қаласынан қорғаныш бетперде тігетін цехтар ашуды жоспарлап отыр. Жарқын Нұрланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы.
Талап күшеймей тәртіп орнықпайды. Жетсулық полицейлер карантин жарияланғалы жүйелі тексерістер жүргізіп жатыр. Әсіресе кешкі 20:00-ден кейін. Мәселен, 23 сәуір күні бір ғана рейд барысында бейсауат жүрген 400-ден аса көлік тіркеліпті. 19-ына әкімшілік хаттама толтырылды. Кешкі 8 шамасы, қала тым-тырыс істеуге келмей тұр. Карантин режиміне қарамастан қозғалыс әлі тоқтамаған. Рейдке шыққан сақшылар назарына алғашқы болып іліккен мына көлік. Тойота маркалы машинаны тізгіндеген азамат кешкілік тасымалдауға шығыпты. Жүруге рұқсат қағазы да жоқ, жолаушы тасымалдауға қатысты шектеуді де ескермепті. Эпидемиологтың қаулысы бойынша бір автокөлікте сізбен бірге, жүргізушімен бірге екі ақ жолаушы отыру керек. Артсақта, екі жағында отыру керек, екі жолаушы. Артада, ортада расстояние болу керек. Төтенше жағдай кезіндегі тәртіпті бұзған тағы бір жүргізуші кездесті. Бұл жолғы жолаушылар анасы мен баласы. Кешкілік шығуларын дәрханаға шықтық деп түсіндірді. Алайда талап ортақ, құзырлы мекеме өкілдері оларға да ескерту берді. Тым кеш жүрген азаматтардың көбі таксистер. Рейд барысында анықталғандай, бірінің ары-бері қатынауға рұқсат қағазы бар болса, енді бірінікі мүлде заңдастырылмаған. Көлік толы жолаушылармен қатынап жүргендері де болды. Полиция департаментінің өкілдері әрқайсысын тоқтатып, шектеулерді түсіндіріп берді. Осы бір сағат көлемінің ішінде Талдырған қаласын Нұрсұлтан проспектінің бойында 30-дан астам автокөлік тексеріліп, оның ішінде үш жолаушы тасымалдаған екі жүргізуші анықталып, оларға әкімшілік хаттама толтырылды. Жалпы рейд барысында 404 көлік тоқтатылды. Дені себепсіз жүргендер. Облыстық бас санитар қаулысын бұзған 19-ына әкімшілік хаттама толтырылып, айыппұл салынды. Жалпы карантин режиміне байланысты қалада кешкі 8-ден кейін жөнсіз жүруге болмайды. Дәл осы уақытта дүкендердің де басқа да қажетті нысандардың да қызметіне шектеу қойылған. Камшат Мухамеджан, Жасулан Шымкенже, Жетсу арнасы, Талдықорған. Бұған қарап күндіз бақылау жоқ деп қалмаңыздар. Қоғамдық қауіпсіздік қамтамасыз ету бойынша күнделікті 500-ден артық әскери және полиция қызметкерлері жұмылдырылады. Олармен көп қабатты үйлердің алдылары қатаң бақылауда 4 санитарлық, 8 мобильдік бекет орнатылған. Талдықорған бақ қала. Төтенше жағдайға қарамастан қалада абаттандыру, көгалдандыру жұмыстары қарқынды жүрді. Биыл Жетісудың бас шаһары 350 мың гүл көшетімен 5500 түп ағашпен көмкеріле түспек. Бұл жұмыстарға өңір қазынасынан 70 миллион теңге бөлініпті. Береке коттедж қалашығы қалаға жаңадан қосылған жас аудан. Аумағы күннен күнге түрленіп келеді. Жас шыққанша мұнда 3,5 мың түп тал терек отырғызылады. Көше, саябақ, жол бойын жасыл желекпен көмкеру жоспарда. Шағын аудан шырайын асыруға тұрғындары да белсене кіріскен. Бірі 73 жастағы Төлеуғали Бекбатыров. Күздің алғашқы айында қалашыққа көшіп келіпті. Бүгінгі күні үймаңын бау-бақшаға айналдырып үлгерді. Күн жылына салысымен 400 түп қарақат, бүлдірген, 70 тал терек отырғызды. Көркейтіп, ол 10 шақты жылдың ішінде дәу-дәу 2-3 куб ағаш беретін терек қайналады. 70 түп терек бар. Соны отырғызып, соғын қарап отырмыз. Қаламызды етуге атсалысып жатырмыз. Соны мағын қарап, көршілеріміздің бәрі малина егуге тырысып жатыр. Карантин кезіне қарамастан қазір қалада көктемгі көгалдандыру жұмыстары қызған. Шаһар аумағы үлкенді кішілі 16 секторға бөлініп, тазартылып, гүлдендіріліп жатыр. Наурыздың ортасында басталған шаруаның бүгінде 70% орындалыпты. 130 шақырым арық жүйелері тазартылды. 400 түп ағаш егілді. Қазіргі таңда біз гүл отырғызу жұмыстарын, дайындық жұмыстарын жасап жатырмыз. Қала бойынша 5,5 мың ағаш отырғызу жоспарымыз биылша. Биылғы жоспарымыз. Және 350 мың гүл көшеттерін отырғызамыз. Қазіргі таңда мекемеде 210 адам жұмыс жасауда, шопырлармен бәрін бірге санағанда. Және де 50 шақты техника күнделікті жұмыс жасауда бізде. Көшелерден бөлек демалыс аймақтары, ойын алаңдары жасыл желекпен көмкеріледі. Күтіп баптау тазарту жұмыстарына жалпы 4 мекеме жұмылдырылған. Камшат Мұхамеджан, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Талдықорған.
Мұсылманның ниеті амалынан қайырлы. Жұмада қасиетті Рамазан айы басталды. Індет мешіттердің есігін жапты. Бірақ иманды жұрттың жан сарайын жабалмады. Жүрек қалауымен, ақ тілек ізгамалымен 30 күн оразаға кірді көп. Қабыл болғай. Адамдықпен пенделік, шүкірлікпен күпірлік таразыға түсер ай. Тәубемен тәрбиеге үндеген. Қалай өткізу, әрине, әрқайсыларыңыздың өз қалауларыңыз. Дана бабаларымыз мұндайда бірақ ауыз сөзбен тұжырған. Жақсылық жасасаң да өзіңе, жамандық жасасаң да өзіңе. Биыл Рамазан айы бұрынғыдан өзгере келді. Тәж вирусына орай жарияланған төтенше жағдаймен тұспа-тұс келді. Қазіргі таңда Алланың үйі жамағат үшін жабық, десе де үйде отырып-ақ құлшылық етіп сауап жинауға болады. Ия, мың айдан да қайырлы бір түні бар, бұл Рамазан айында құлшылық шартын үйден шықпай-ақ орындауға, мейлінше парызға амал етуге ештеңе кедергі емес. Сексеннің сеңгірінен асқан Гүлзихан әжейде қауіпті дерт тараған шақта оразасын тәрк етпет. 50 жылдан астам уақыт сәждеге бас ұрып, намаз оразасы себепсіз қаза болған емес. Кеңестік кезеңде де Алла атын аузынан тастамапты. Бүгінде қария 13 баласынан 25 немере, 19 шөбере сүйіп отыр. Бұрынғы уақыттарды енді айтты ғой, енді намаз оқымаңыздар, ана ұмрау жасаңыздар деп айтты. Мешітті де тоқтатық қойды. Сонда да оқуды енді ұрда бұрда байты ғой, қайтеміз. Мен әзірде де оқып жатырмыз енді. Бәрін көрдік қой балам. Ораза ұстағандар, бәрдер қабыл болсын. Бір кішкене қиыншылыққа шыдау керек. Я, өкінішке қарай мешіттерде бұрынғыдай тарауық, күнделікті жамағат намаздары оқылмайды. Діни мекемеде, қоғамдық орындарда ауызашар беруге тыйым. Өткен жылы дәл осы иман мешітінде 1500 адамға ауызашар берілген еді. Бұл үрдіс биылда жалғасын тапса деген ниеттеді көпшілік. Болмады. Әр нәрсенің қайыры бар деген қазақ. Дегенмен де ауызашар тамағын мұқтаж отбасыларға таратуға рұқсат. Төтенше жағдай кезінде тұрмысы төмен ауыз бекіткен жандарға азық түлігін жеткізіп бергендер. Ауызашар бергеннің сауабына кенелет дейтті нөкілдері. Мешіттердің қақпалары жабылған мен ізгіліктің есіктері ешқашан жабылмайды. Отбасымызбен, өзіміздің білген сүрелерімізбен тарауих намаздарын оқысақ болады. Оған біздің шариғатымыз толыққан рұқсат береді. Себебі қазіргі таңда мынау мұқтаж жандардың тізімдері бар. Қазір асханалар үйге дейін жеткізіп беру қызметтерін көрсетіп жатыр. Егер сіз біреуге ауызашар бергіңіз келсе, сондай асханаларға тапсырыс беріп, сол адамдардың үйіне бүкіл нормаларды, сақтық шараларын сақтай отырып, жеткізіп берсеңіз болады. Биыл пітір садақаның мөлшері адам басына 370 теңгені құрайды. Оны тұрғындар онлайн түрде Каспи.кз, Хомбанк.кз арқылы аудара алады. Осы жылы Рамазан айы әлем бойынша 24 мамырға дейін созылады. Яғни 30 күнді құрайды. Оның соңы мұсылман әлемінің мейрамы ораза айтпен ұласады. Амина Құдайберген, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Ақсудың атымтай жомарты, тілеуін тілейді жұрты. Ырысы мол, көңілі көл азамат. Молдияр Нұрбаевты айтам. Алматы облысының құрметті азаматы, құрмет орденінің иегері, алтын жүрек атанған белгілі меценат. Өзгесі өз алдына өз оқыған Мамания мектебін жаңартқан. 125 жылдығында Ілияс Жансүгіровке зәулім ескерткіш орнатқан тұлға. Оразаның алғашқы күнінде ауылдастарына сұратпай-ақ екі камаз азық түлік жеткізіп берді. Ортақ құны 3 миллион теңгеден асады. Туған ауылы Ақсудағы Әлжуаз 200 отбасына тізім бойынша теңдей таратылды. Шіркін, әр ауылда бір-бір молдиярдай азамат болса деп там санып жатыр жұртшылық. Елу келі ұн, 25 келі қант, 25 келі күріш, 10 келі макарон, сұйық майы мен шайы және бар. Мұндай азық түлік жиынтығы Ақсу ауылындағы әрбір әлжуаз отбасына берілді. Лық тола тиелген екі ғамазды жерлестеріне сонау Алматыдан белгілі меценат Молдияр Нұрбаев жөнелтіпті. Басымызға түскен қиын заманда мына ауылдан шыққан ер азаматтар халқын, елін, жерін ойлап, тамшыдай болса да жаңа көмегін беріп атқан Нұрбаев Молдияр Қылшығұлына рахметімізді айтамыз. Бүттім ауыл тұрғындары атынан. Осында ер азаматтар көп болсын. Ауылдағы қарттардың бірі Биғай Шапа, әжейдің сүйегі асыл. 90-нан асса да өзі жүріп тұрады. Сөздетің, әңгімелесе қалсаң әрден тартып, берден қайырып баппен сөйлейді. Алыстан жолданған аманатты жеткізгендерге ақ батасын жаудырды. Өз көрген індетімізді мен осы ғана екен 90-ға келдім міне жасым.
Енді осыдан былай көрмесін жастар. Жас балалар құлпырып ойнап жүрсін. Аман болсын, Құдай енді дет келмесін. Жақсы боп жатқан жоқ. Түнде де қайғырам, күндізі де қайғырам. Құдай осы қалқама болсын, балашаға маман болсын екен енді. Осын дет қашан қайтар екен деп. Ауыл құрметтісі ауылдастарына жәрдемдесуге 3 миллион теңгеден аса қаражат жұмсапты. Ал ауыл басшылығы арнайы комиссия құрып, біз біргеміз акциясы аясында жағдайы төмен отбасылар тізімдепті. Бәрі ашық, әділ болуы тиіс. Жең ұшынан жалғасуға жол бермейміз дейді жауаптылар. Былтырғы күзде 7 километрден ауыл азаматтарының тұрғындарына агород бау бақшасына канал қазып берді, су тартып. Енді бүгінгі іс-шара елдегі төтенше жағдайға байланысты өзінің ауылдастарына азық-түлікпен қол ұшын созып көмектесіп жатыр. Еңбек деген баладан еңкейген қарияға дейін рахметімізді айтып жатырмыз. Молдияр Нұрбаев ауылдастарына әрқашан қол ұшын созуға дайын тұрады. Мәселен, 2018 жылы әйгілі Мамания мектебін бастан аяқ өз қаражатына жаңартып, жаңғыртып берген болатын. Молдияр ағамыз осы мектепте білім алған, осы мектептен түлеп ұшқан. Қазіргі таңда осы мектепке көмегін жасап жатыр бұл кісі. 65 жылда бастап бұл мектеп ремонт көрмеген. Ол кісі келіп, бүкіл шатырын ауыстырып беріп, бүкіл терезелерін ауыстырып беріп, екі кабинет, 10 компьютер айта берсең көп. Жалпы Ақсу ауылдық округі 6 елді мекеннен тұрады. Халық саны 2623. Тіршілік тірегі мал мен егін шаруашылығы. Биыл диқандары 4384 гектар суармалы алқапты игермек. Күздік бидай 1200 гектар себілді. Жаздық бидай 780 гектар себіліп отыр. 520 гектар қант қылшасын себуге жоспарланып отыр. Бүгінгі күнге 350 гектарға сүдігер дайын. Жыртылып, оның 140 гектары бүгінгі күнге себілді. Көктемнің күні жылға азық, ақсулықтар жақсы білет. Әр күн әр сағатын тиімді пайдаланып қалуға тырысып жатыр. Ал Алматыдан келген көмек көпті қанаттандырды. Мәселе айлық азықта емес, ақсулықтар береке бірлігін айғақтауында дейді ауыл қарттары. Солай-солай. Рахат Рахымжанов, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Ақсу ауданынан. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Оразадағы ізгі ақ ниет амалдарыңыз қабыл болсын. Жексенбіде жүздескенше.